Әрі қарай ойыссақ, Успен ауданында күзгі өнім жинау жұмыстарына дайындық басталды. Шаруалар көлікпен жанармай жиын-терінге әзір дейді. Біздің түсірілім топ күнбағыс, қарақұмық, зығыр өсіретін аумақтарға барып қайтты. Бұл Қаратай ауылындағы Мадина шаруа қожалығының егістік аумағы. Осы алқаптарға жауапты азамат Ерболат Смаилов. Негізі дене шынықтыру пәнінің мұғалімі. Мамандығына оқып, бірнеше жыл осы білім саласында қызмет етті. Бірақ бүгінде шаруашылыққа ден қойып отыр. Отбасында бәрі осы егістікпен айналысады. Мына 400 гектар аумаққа бидай еккен, сондай-ақ күнбағыс, қара құмық отырғызылды. Еліміз жеріміз деп егін саламыз, бидай өндіреміз, өсіреміз деген сияқты. 858 гектар жеріміз бар. Сондықтан биыл салған егініміз 444 гектар бидай, 200 гектар күнбағыс, 210 гектар гречка. Сол енді аларса, Алланың бергені, Алланың қалауымен болғандықтан егініміз жаман емес, алға шүкір. Бір 15-17 гектардан бидай аламыз деп күтіп отырмыз. Ерболаттың сөзінше, биыл ауа райы егістік алқабына жайлы болған, бидай өнімділігі жақсы болады деп сеніп отыр. Ал фермер Ерлік Мұхамеджанов зығыр өсірумен айналысады. Айта кетейік, өсімдіктің бұл түрі біздің өңірде аса көп егілмейді. У нас площади не сильно большие у нас. Біздің егістік аумақ аса үлкен емес, 2000 гектар ғана. Басқа шаруа қожалығымен бірігіп жұмыс жасап жатырмыз. Енді биыл зығырды қолға алдық. Осындай тәжірибе ешқашан болмады. Первый раз вот с евразийской компанией совместно. Осыған дейін Ерлік Мұхамеджанов қара құмық өсірген, бірақ зығыр майына сұраныс болғандықтан биыл қолға алып отыр. Самал Қалиқызы, Алексей Михедов, Ертіс Ақпарат, Успен ауданынан.